Шымкентке ешқандай қала жетпейді. Қайда қайтпас? Көп сөйлеп кетер, и очень много воды. Ерте қуанып атсыздар. Ешқандайда оған нем жоқ, ренжіп тұрған жоқ. Намыстанатын уақыт келеді осы. Кенсанның қызықтарын еске түсіріп алайық. Балдар әңгімелесі батыр, енді басқа әңгіме батыр. Мен бірақ ойым бәрі сол, жолдан іздейм жаңа, қай жер болуы мүмкін? Тапсырманың жауабы қиян. Давайте не будем ничего менять. Ни в документах, ни в исторических, ни в таких. Все, спасибо вам большое за информацию. Не будем менять, ладно? Окей, уговорили. Дұрыс! Бағдарлама осымен бітті, мынау ақ кеселеріңді барып, ата-аналарыңа аман есен қайтыңдар деген бір. Не болды, ой болды. Еткен басқа вариант жоқ. Эз жобасының бүгінгі жұмбағы оларды адастырама, әлде жаңа тәжірбе сылап, жаңа орындарды көруге себеп болама. Бұл сұрақтың жауабын білу үшін экран алдынан алыстамаңыздар. Біз бастаймыз. Сәлем достар, эз жобасы әрмен қарай жалғасады. Құрметті қатысушылар, біз жоба барысында аудандарды да көрдік, кесенелерді де көрдік, ауылда да болдық. Ендеше, жаңа тапсырма. What happened, bro? Біре, ұшыватқан ғой. Ал, мінеке, құрметті қатысушылар, жаңа тапсырма. Так, бісімілі рахманыра, енді қойып. Зоопарк деген. Зо дейді. Или 300. Или 300, иә. Так, 300-дің басын қосқан. 300 спартанцы. Ойыншылар тобы межелі орында тапқан соң, бүгінгі жұмбақты шешу барысында қай қатысушының мықты, қайсысының осал болғанын дауыс беру арқылы анықтайды. Мықты ойыншы 20 ұпайға, яғни 20 мың теңгеге ие болады. Ал әлсіз ойыншы сол күннің аутсайдері атанғандықтан түсірілім базасына жаяу қайтады. Үздік ойыншы жинаған ұпайын келесі жұмбақтарды табу барысында көбейте алады. Алайда басқа күні ойын барысында осалдық танытса, жинаған ұпайын жоғалтып алуы мүмкін. Бір сөзбен айтқанда, жеңіс үшін плюс 20 мың, жеңіліс тапқан сәтте минус 20 мың. Зоо. Зоо бақ болу мүмкін, біздің Асанбай Асқаров ашқан дендропарктың жанындағы. Немесе 300-дің басын қосқан құрылтай қай жерде өткен? Өткен бұл кісілердің бәрін күтуге болады. Құрметті көрермен, не деп ойлайсыздар сіздермен? Понравилось? И не понравилось одновременно, как раз. Ну просто обычно, когда цифры пишутся, бәрі бір. Ойнай. Мына зоо ма, 300 ма? Ойланыңыздар. 300 километров. Қосыңыздар, ойланыңыздар. Обычно цифрлар жазылғанда бәрі бірдей болу керек. Бірақ бұл кісілерге, бұл кісілерге шығасы дәлелдей алмайсың. Сондықтан бірінші зообаққа бару керек сияқты. Әдеттегідей бір адасып алуымыз керек. Бізде Шымкентте жалғыз ғана зоопарк бар. Асанбай Асқаров салып кеткен. Дендра саябағы, біздің зоопарк, мынау тұлпар, қазір жайлау көлі. Сол Асанбай Асқаровты өткенде
Асанбай Асқаров атындағы Дендра Саева деген жазуды оқып, кәдімгі қуанып қалдым. Міне, ұлы кісінің құрметіне осыны берген екен. Шынында да ол кісінің еңбегі өте көп сіңген. Енді ЗОО ол 300-ге ұқсайды. Содан кейін 300, так, бұл жерде 300 туралы болып отыр. Ұлы 100, ортасы кіші 100. Одан кейін 300-дің басы қосылған құрылтай өткен жерді іздеуіміз керекпіз ғой. Бірінші зоопаркқа барайық. Зоопаркқа бар, бірінші бір мороженое жеп, иә, сәл неғып алайық. Зоопарк таңдадыңыздар ғой. Иә. Ана керек емес, по-любому түсінбеймісің. Осы сұрақты берген кезде, білмеймін, бірінші зоо деп ойладық, еще 300 деп сразу ойладық. Но анда шрифт бірдей емес та, үш үлкен болып тұр, ноликтар кішкентай болып тұр. Ну, трудно. Қиын, қатты қиын, өткені сен Шымкентті білмейсің, түк білмейсің, және де саған бір заданиям береді, сен оны оқисың да, түсінбейсің. Бірақ құдайға шүкір, тіл Киевке дейін жеткізеді дейді ғой, адамдардан сұрап, аналардан бері сұрап, білбасақ болады деген сияқты. Мына сіздерде болсын. Қандай да бір зацепті бар болады. Аға, ассалаумағалейкум. Бізге бір тапсырма берді да, мынау не болуы мүмкін Шымкентте? Қай жер болуы мүмкін? Қай жер болуы мүмкін? 300 ба? 300 ба, зоо ма, түсінбей қалдық қой. Зоопарк шығар ма? Да? Сәй, рахмет, да. Бізде зоопарк деп ойлап отырмыз. Зоопарк деген. Так, 300 десек, 300 қай жерде болуы мүмкін, 300-ге. Просто бара салайық. Егер вдруг 300 болып қалған жағдайда. Зато зоопарк көреміз. Е, мына заданием бір түрлі ұрсын мен де. Кешегі. Кесеге қарағанда нормально. Кесеге су құйып берген. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты. Былай қарасақ, шынайы санның размері ешқашан біреуден кем және үлкен болмау керек, өйткені, ну это правило, цифр. Мы все говорили варианты, просто типа ақылға қонбайды. Үш дәу болды та, 2-0 кішкентай болды. Бұл кішкене қызық, бірақ адалсыздық болған сияқты деп ойлаймын. Зоопаркке барған кезде ғана айтыласыз ғой сіз, иә, дұрыс емес екенін, иә. Подсказка бересіз бе? Ол жерге барғаннан кейін подсказка беріледі. Онда зоопаркке барайық. Кеттік сақтан. Одан кейін дұрыс емес екенін аламыз. Сұрақ алған кезде почему-то мә все Дастанаға жауап біледі екен деп мен ойлаймын. Да, конечно, я доверяю. Ал қатысушылар, біздің жауабымыз зоопарк. Зоопарк міне жазылып тұр. Ана ЗОО деп. Сонда біз сіздерге осындай өте оңай жеңіл сұрақ береді дегенге әлі үміттеніп отырсыздар ма? Иә, иә. Үміттеген байрақтарыңыз түспесін әрине. Сол үшін ЗОО деп ойладық. Бірінші біз барған жеріміз зоопарк болды, бірақ бұл дұрыс болмады. Дұрыс болып шықпады да, біз халықтан сұрадық. Мен айтайыншы, мен айтайыншы. Айтын. Маған ұнайды екен. Бұл жауап дұрыс емес. Ұнайды екен маңыз. Онда ана көкеден сұрайықшы. Қалайсыз аға, амансыз ба? Аға, осы Шымкентте немесе Түркістан облысында 300 басын қосқан. Қай жер? Қай жер? Қай жер? Ордабасыда қосылды ғой 300. Ордабасын, қай жерінде ордабасы? Ордабасы деген сөрінде өз тауы бар. Негізі Абылайханның кезінде сол жерде қалмақтарға қарсы Түркістанда жиналамыз деп ана қалмақтарға өтірік айтып, сыбыс жіберіп өтірік. Бірақ ордабасыда жолыққан 300. Содан бері ордабасы қосылды. Бейт тау ма? Иә. Темірланда ғой, иә? Темірлан. Ордабасы ауданы дейді. Ордабасы деген жер бар. Иә, иә, иә. О, банан мұндай. Былай қарап кетеді. Ордабасы деген жер осы, ордабасы. Любой таксисін любой біледі ғой. Ордабасы ғой. Ордабасы. Уже екінші вариант. Одан кейін біз теңге туралы ойланып кеттік. Өткені бұрында 100 теңгеде кім түсіреді болған, 200 теңгеге кім түсіреді болған, мүмкін сол екі кісі бір жерде статуялар бар шығар деп ойладық. Памятниктері. Ну, басында кішкене тупить еттік енді. 300 теңге бумажный болушы еді ма вообще? Жоқ. Жоқ, болмаған, иә? 3 теңге болған Сүйінбай Аронұлы. 3 теңге. 3 теңгеде Сүйінбай Аронұлы. 3 теңгелікте Сүйінбай Аронұлы. 300 теңгелік деген болмаған Әл-Фараби ғой. 100 теңге. 100 теңге Абылай хан. Одан кейін 200 теңге Әл-Фараби. 300 теңге болмаған. Ал Әл-Фараби мен Абылай ханның бірге тұрған жері жоқ болды. Оо, жақсы, жақсы, жақсы. Келе жатырмыз. Подсказка, подсказка берейін деп отырып кеттік. Бай. Так, подсказка, подсказка. Ура! Ішінде жоқ.
Солнце жигарем. Точно же паузы. Зоо. Зоо, бряк зоопарку колода. Ну, возможно, зоо, типа лаборатории. Что может быть зоо? Давай, Енда, расшифровку с награй, Гуши. Зоо. Так. Сейчас подсказка жоқ деген? Жоқ, жоқ, жоқ. Ой, кешіріңіздер, мен салуды ұмытып кеттім ғой подсказка қазір. Біз енді жүргізуші мырза бір жауап нұсқасын айтып көрейік. Иә, тыңдап тұрым. Халықтан сұрау барысында Ордабасы деген төбеде 300-дің басы қосылған жер біздің тарихи өлкеміз, мекен. Сол жерде ойлап тұрмыз. А сіздерге бір кішігірім көмек болсын, қаладан сыртқа шықпаймыз. О, вот кайф. Тогда... Это жолдан шашек. Мә, дәйе жүгіртеді ғой қалада, білесің ба? Апкер, осы Шымкентте 300-ге тиісті қай жер болуы мүмкін? Я, 300 сан берді да, бізге сол жерін табуымыз керек біз. Жағайда, апкер. Кешіріңіз. Не бар? Запарк ба? А, запарк, запарк. Запарк. Запарке бар. Тағы да бір, тағы қай жерде болуы мүмкін? Осы ғана, біраз запарк, үш жүз қай жерде ол, үш жүз парк. Да, может, это ЗОО. Білмеймін, есімізге еще ЗОО, это типа аббревиатура сияқты болды. Завод бір нәрсе бір бәлем. Дальше тоже не развили, да? Иә, расшифровка. Замануи бір нәрсе, типа. Замануи орталық деген сияқты. Замануи орталықтың бір нәрсесі, типа, иә. Иә, заңды. Бұл бір зданияның расшифровкасы, короче. Тағдырлар тоғысқан жер, тағдырлар тоғысқан жер, тоғысқан жер. Тағдырлар тоғысқан жер. Төле би деп айта сағам, сөйтіп дастан мен қолдап жіберді, я, Төле би, Айтеке би, Қазыбек би болуы мүмкін деп. Мен білмеймін, үш би деп ойлап отырмын, да? Неге екенін білмеймін. Төле би, Айтеке би, Қазыбек би. Ол бізде Ордабасыда. Мынандай бір монумент бар. Үш көшенің несі қиылысы ма? Или қалай? Басында вот бірінші заданияда үш три пересечения улиц дедім. Но такая, ну невозможно же, чтоб три пересечения улицы ответ. Мы должны искать или памятник, или мемориал деп ойладым. Үш көшенді қиылыстырып аламыз. Мынандай, өткенде көрдіңдер ғой, мынандай ұзын. Үш бұрышты ұзын. Монумент сондай. Иә, ескерткіш. Соның әр бетінде бір-бір бидің сөздері жазылып тұр. Төле би, Айтеке би, Қазыбек бидің сөздері жазылып тұр. О, келіп тұр ғой. А билер қанша жыл бұрын өмір сүрген? 300 жыл. Билер көп емес, осы Абылай ханның кезінде өмір сүрген. Иә, онда 2 жылда жоқ. Онда сөйдейік, Ордабасы. Ордабасы центрға бара. Кеше бізді тастап кеткен жер емес пе? Иә. Тастап кеткен жер емес, біз өзіміз түсіп қалған жер. А, өзіміз тастап. Сайрамнан келе. Өзіміз. Да, сол автобус тастап кеткен жер ғой. Құсқа әдемі жерден түстік қой. Все, онда Ордабасы соны айтайық енді. Жүргізуші мырза. Иә. Бізде бір жауап бар. Алтында көрейін. Қаланың сыртында емес. Қаланың ішінде Ордабасы деген жер бар. Ол Ордабасыда үш бидің монументі бар, ескерткіш. Үш бұрышты. Әр бетінде бір-бір бидің сөздері жазылған. Тағы да қандай бізде үш бидің жері бар екен? Үш бидің ескерткіші бар. Шәмші Қалдаяқов паркында жанында сот бар. Сот. Ей, сот деген кімей ма? Жаңағы зоо деген. Біз халықтан сұрадық. Сол жерде біз қай жерге бардық? Ойладыңыздар. Үш бидің ескерткіші бар, тура сол парктың жанында. Кет сол жерге. Үш бидің басы қосылған жер. Иә, бір орында. Ескерткіш дедіңіздер ғой, иә? Иә. Айтпақшы, анау подсказка бар емес па? Тағдыр қосқан жер. Мынау келіп тұр ғой, неке сарайы. Иә, тағдыр тоғысқан жер дегенге. Ну как так можно угадать? Мына жерде әншілерге, әнші композиторлерге. Мен аллеяға соққан ғой біздің, Түркістан облысы. Менің есімім жоқ чөта. Түркістан облысы. Егер сіз осында туылғаныңызда, сіздің есіміңіз болар еді. Сүгір Әлиұлы. Жаппас Қаламбаев. Алматыдағы Қазақфильмде сияқты ма? Төлеген Момбеков, генерал Асқар. Кім танисыңдар мына жерде?
почти бәрін танем. Ну, почти. Жанағыларын бәрін танем. Кишілер ғой. Маған бүкіл жер, ну, для моих глаз это что-то новое, короче. Ну, маған қызық. Мүмкін, егер де бұл бағдарламада мен жалғыз өзім болсам, ойбай, жаман маңырап қалатын едім. Или немесе операторлар мен артынан жүрді шаршап кететін еді, да, мен. Қайрат Нұртасқа да берілді. Сонымен қатысушылар... Басқа қалаларда бар мекен осындай? Иә. Қазақ фильмінде бар бізде. Бірақ актерлерге ол. Актерлардікі, иә? Әншілерге міне бізде Түркістан көрді ме? Өнерді қалай бағалайды, құрметтейді. Көрдіңіздер ме? Бізде Павлодарда жоқ ондай екен. О, Заттыбек Көпбосынұлы, Сәкен Майғазиев, міне мына жақта екен ғой. Қатысушылар, тапсырмадан ауытқымаймыз. Тапсырмадан ауытқымаймыз. Сіздер менің подсказкаларыма мән бердіңіздер ме? Иә, иә, иә. Жаңағы тағдыр қосылған жер, мынау неке сарайы. Мен тағдыр қосылған жер деген жоқпын. Тағдыр тоғысқан жер. Тоғысқан жер. Ол сол сөздерінде оценку давал не на слово тағдыр. Он давал на второе слово. Но я зациклился на тағдыр, да, я потому что знаю то, что раньше большие судьи были именно эти люди, да, которые ну, решали тоже судьбу людей. Я не знаю, хоть и ведущий ставил акцент на второе слово, я думаю, то, что первое слово тоже помогло нам найти именно эти места. Жаңа, сіздер жауапты қай жер дедіңіздер? Үш. Үш бидің ескерткіші. Ол қай жерде? Мынау төбесінде туымыз желбіреген сот. Үш бейіміз. Тағдыр тоғысқан жер бұл сот. Не деген логика. Не деген логика. Неке сарайына диалатты одан кейін аға кеп соттасам ба? Бұл қай көше? Ай, пешеход пентик. Ал, енді дәлелдеп беріңіздер, не үшін мені бұл жерге алып келдіңіздер? Айдана. Еткені 300-дің билері Қазыбек би, Төле би, Әйтеке би. Осы жерде шештіңіздер ғой, жауапта. Иә. Yeah. Дұрыс! Емес! Дұрыс емес, өкінішке орай. Қалай есім екенсіз? Серьезно ма? Дұрыс емес ба? Дұрыс емес, дұрыс емес. Вообщем, Дастан аға бізді сол жерге апарды. Памятник жерге. Но жүргізуші опять айтты дұрыс емес деп. Тағы бір подсказка. Мінеке. Бай. Ташкент плюс Нұркестан плюс Навай. А мынау үш Ташкент, ноль Түркістан или О. Неге ноль Түркістан? Или О Түркістан, О Навай. Мына жерде қандай подсказка бар? Мына жерде көріңіздерші, көріңіздерші, осыған мән беріңіздерші. Зоты, тіні. Халықтан сұрайыншы міне отырған. Кешірім сұраймын, маған көмектесе саласыз ба? Мен бір жерді таба алмай жатырмын. Мен бір бағдарламаға қатысып жатырмын. И маған осындай тапсырма берді. Плюс Навайи. И мынау 300 ба или ЗО ма? 300 емес шығар, ЗО шығар. Если 300 болатын болса, 3 мына 0-мен тең болмай ма? Иә, біз зоопарқа бардық. Әне, бойлары бірдей болады дейді да, иә. Көшенің аты болса, мына жақта. Ташкент көшесі бар, Түркістан көшесі бар, Навайи көшесі бар. Үшеуі қиылса ма? Үшеуі бірге бұлай қиылса ма? Сәлеметсіз бе? Мен бір жерді іздегенмін, маған көмектесе аласыз ба? Не еді? Он не понимает. Ау, не? Язык не понимает. Ассалаумағалейкум. Біз бір жерді таппай жүр едік. Ташкент, Түркістан, Навайи. ЗО деп тұр. Или 300. Осын түсінбедік. Ол қай жер болуы мүмкін? Все дороги ведут в Рим. Ал жаңадан соғылған саябақта. Еске апасам сол жақта білесің ба? Тәуелсіздік паркінің ар жағында. Онда сол парк. Келіп тұр да вроде. Рахмет. Рахмет. Рахмет ағалар. Көлігіміз қайда екен? Иә, бір сіздер жауап тапқан сияқтысыздар. Сосын сол жердегі адамдардан сұрап, біз этнопарк Цитадельге бардық. Неге? Себебі бізге жаңа подсказка берді. Подсказкада Ташкент, Түркістан и Навайи деген берілді, осы үш қала. И сол көшедегі адамдар осы Цитадель деген жаңадан салынған парк, осы жерде сол қаланың нақыштағы заттар бар, мавзолей бар, тайқазан бар деген сияқты айтты. Сол үшін біз сол этнопарқа бардық. Тәуелсіздіктің жанында бір ескі қала деді ма, бір жаңа парк ашты. Аха. Сол жерде Ташкент, Түркістан, Навайидің бір ескерткіштері, мазали сияқты бар дейді. Жақсы, жүріңіз жүр. Кеттік ол. Барай.
Жанна, біз қазір Шымқала ауылына келдік. Жаңа Шамшқалдаяқовтың ескерткішінің жанында ағаларымыз Ташкент, Түркістан, Наваи дегенге бізге осы жерге жіберген болатын. Бар көреген, іздейік. Осы қалалармен не байланыстырады екен мұнда? Анау этно саябақ бет, Шымқала ауылы, тәуелсіздік паркі, соның ішіне кіріп, сол жерден жаңағы детальдарды іздедік. Так, мұны Ташкент, Түркістан, Наваи. Пожалуйста. Мынау пойдет па сіздерге? Жүргізуші мырза. Пойдет па сіздерге деген болмайды, маған нақты жауап беріңіздер. Мынау орталық Шымқала ауылы деген саябақта бұрынғы заманмен салынған. Мынау үш қаланы байланыстырып тұрған бұл жерде. Түркістан тайқазан тұр, иә. Ташкенттің самсасы, білесіз өзіңіз, тандыр анау. Иә. Және Наваидің шайы. Жоқ, сол сөзді ұлавелі ғой, Түркістан тайқазан деп. Бірақ сосын Ташкент мен Наваи қай жерде деп. Сол жерде, кстати, самовар тұрды, и не тұрды, самсаны тандыры тұрды. Сол үшін Ташкент деп, Наваи деп айттық. Наваидің шайы и Ташкенттің тандыры деп айттық. Дұрыс емес деді. Наваидің шайы не деген логика? Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Ойланыңыздар. Ассалаумағалейкум. Біз мына бір жерді іздеп жүргенік. Қандай жер? Ташкент деген жерде ешқандай қатысы жоқ. Ташкенттің вообще мүлдем қатысы жоқ, иә? Жерде Ташкенттің қатысы жоқ. Наваи деген де қатысы жоқ. Тек Түркістан ғана. Түркістан ғана, иә? Цитадель ұнады маған, бір бәлемен караван сарайға ұқсайды екен. Ең бірінші бастысы Цитадель жұмыс жасайтын адамдар өздерінің қонақ жайларын көрсетті. Мен жақындадым да солардан көже сұрадым. Шөлдедік, шынымен қалада жүріп, плюс 38 болды. Солардан көже сұрадық. Тек қана көже берді, еще бесплатно. Түркістанға ғана қатысты заттарды таптық та, Наваи мен Ташкентке таппадық. Енді мынау Шымқала деген ауылдан бүкіл детальдарын қарап іздеп көрдік. Түк таппадық. Иә, жүргізуші де айтты, бұл жер емес деді, дұрыс емес деді. Енді бізде бір соңғы вариант болып тұр енді. О жер емес десе, онда мен де білмеймін басқа қайға баратынбыз. Домалағана емес деген сияқты. Кәдімгі адасып кеттік қой, сол сияқты бола ма деп те бір жағынан қауіптеніп тұрмын да. Маған Шымкент ешқашан жаман қала болған жоқ. Өйткені Шымкент және де Тараздың ұқсастығы бар да, Шымкентте көп болмасам да, адамдары біздің Тараздың адамдарына ұқсастығы бар, үлкен ұқсастығы бар және де. Вообще сам по-своему город Шымкент. Красивый город. Очень я бы сказал бы, братан, то, что бүкіл Қазақстанның әр қаласының өзі бір әдемілігі бар, да? Но Шымкент особенный, да? Тараз особенный, да, или Тараз? Цитадель өте әдемі. Парк, ескі қала паркі, қалай аталады? Тәуелсіздік паркі деп аталады айтпақшы. Там юрталар тұрды, тайқазан тұрды. Ескі қаланың атмосферасы. Шымкент неге әдемі? Жауап берейін да. Шымкентті, Түркістанда бүкіл хандарымыз, билеріміз, баптарымыз өте мықты кісілер сол жерде жатыр сүйегі. Әл-Фарабидің өзі бізде туылған. Өткенде бардық білесіңдер, Фараб деген жер. Қазір отырар. Отырар деген. Әл-Фараби деген ондай адам әлі жоқ, ондай вундеркинд, ондай гений адам. Екінші ұстаз. Дұрыс жауапқа қарай тура бағыттап келе жатқан жайымыз бар. Бұған келіспесе, онда дәл 300-дің басы қосылған ордабасының төбесіне барамыз. Бізде басқа вариант жоқ. Ал құрметті қатысушылар. Ойбай, қатысушылар. Өзі келді. Ойбай, жима. Таптыңыздар ма жауабын? Иә. Ал тыңдаймын. 300-дің басы қосқан жері осы. Әйтеке би, Төле би и Қазыбек би. Жарайды, негізі жобалап жатсыздар. Бірақ нақты жауап керек па? Нақты жауап керек маған. Мынау 300 деген бұл ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Жақсы. Ұлы жүз, Төле би, орта жүз, Қазыбек би, кіші жүз, Әйтеке би. Так. Осы 300-дің басы қосылған жер бұл
Шымкент қаласынан бір 30-40 километр жерде Ордабасы деген төбе бар. Қалмақтарға, жоңғарларға қарсы төтеп беру үшін 300-дің басы бірігіп, сол кезде 3 биіміздің еңбегі өте үлкен болған. Бұл бағдарламада мен айтып жатырмын ғой, мен ешкіммен жарысып жатқан жоқпын. Бұл бағдарламада мен жай ғана білім алып жатырмын. Жақсы. Және мынау Ташкент, Түркістан, Наваи дегеніміз Түркістанда тек қана Төле бидің, қателеспесем, Төле бидің ғана сүйегі жатыр, ал қалған екі биіміз осы екі қалада жерленген. Қазір сүйектері сонда жатыр. Жобалап жатсыздар, бірақ нақты жауап ол емес. Негізі ана жерге келдік қой, мемориалға. Но сказали, жауап толық емес та. Еще Ордабасы деген гостиница осы. Все дороги ведут в Рим деген подсказкіге неге сіздер мән бермей жатсыздар? Олар осы жолдан өткен ба сонда? Айтеке би көшесі сұрақ деген е? Мұны үш көше сұрақ көрейік. Әне адамдар тұр. Бұл қай көше? Дұрыс жауап әлі бермедіңіздер. Айтеке би ма көше? Айтеке би. Бір көшені біліп алдық, енді екінші көшені біліп алайық. Так, Төле би табуымыз керек, Төле би. Апа, апа, апке, аға. Бұл қай көше? Қазіргі? Қандай көше дейсіз? Білмеймін, қазіргі білмейді. Төле би. Төле би көшесі қай дейді? Төле би. Мынау айтеке би. Айтеке би. Болды. Ай, неужели? Мінекі дұрыс. Айтеке би, Қазбек би, Төле би көшелерінің қиылысы дәл осы Ордабасы алаңы. Тағдыр тоғысқан жер. Это қаса осы үш көшенің қиылысы. Потому что в Алматыде сондай бар ғой. Абылайхан Бөгенбай, Қазыбек би, Төле би көшесі қиылысы. И я точно так же подумал, что тут, но бір-ақ рет айттым да болды. И дальше не развила. Неге именно осы жерде үш би бар деді та бізге? Одан кейін далада өткен кісілерден сұрап білдік. А так до этого мы даже не подозревали насчет этого. Енді ұпай кімге? Ұпайды мен әл әзір сіздерге беруге асықпаймын. Себеп маған нақты жауапты көшедегі адамдар берді сіздерге. Соларға берейік онда, жиырма апай. Мен осы жауапты айттым ғой басында. Не деп айттыңыз? Осы үш көшенің қиылысы деп айттым. Бірақ қай көшелерді айтпадыңыз? Жоқ, мына көшелер деген жоқсыз ба сіз? Ташкентский, Түркістанский, Наваи. Көрдіңіздер ма? Сіздер айттым, Айтеке би, Қазбек би и Төле би деп үш көшенің қиылысы деп айттым. Ол кісілер сырттан келгендер. Шымкентке мысалға айдана бірінші рет келіп жатыр. Марселен енді алдында өзінің жаңағы футболымен бір жарыстармен келген. Мен енді осында туып өскем, осында жүрмін. Бірақ тапсырмаға келген кезде мен де тура солар сияқты турист болып қалдым ғой кәдімгідей. Біз өте қатты қиналдық. И шаршадық. Мен өте қатты шаршадым негізі. И маған обидно болып тұр, то что мен екі рет жауапты таптым, но оны айта алмадым развивать етті. Просто басымда мың вариант болды да, мынаны айтам, ананы айтам, мынаны айтам. Но оны ары қарай дамытпаймын да, типа вот, давайте поедем туда деп. Білмеймін почему. Сол үшін обидно болып тұр и көп жерге барып шаршадым негізі. Қиналып кеттік. Үш көшенің несі қиылысы ма? Или қалай? Енді командный шешім болу керек бұл жерде. Дұрыс па? Сіз айттыңыз, жобаладыңыз. Мен деп сол моментте сізге бүйтіп беріп кеттім. Айттым ғой, а? 20% Айданаға берейік. Потом я такая, блин! Дастан не знал да, өткені ол да таңғалды. Мен бұл көшелерді білмейді екенмін деп. Мен бірақ соны білмейді екенмін. Міне өкініштісі осы. Төле би, Айтеке би, Қазбек би үш көшенің қиылысы тұрған екен. Сол көшені білмеймін, тек Қазбек биді ғана біледі екенмін, Айтеке мен Төле биді білмеймін жаңағы. Оны қазір сонда получается мынау Төле би ма мынау ұзын? Иә. Мынау Қазбек би. Қазбек би. Айтеке би қайсысы? Айтеке би. Мынау Айтеке би, иә? Капец. Кәдімгі көшенің атын білмеймін ғой мен сонда ше. В конце концов Марсель көшеден сұрап, адамдардан сұрап таптық қой, все таки жауапты. Құрметті қатысушылар, ендеше алдыңғы тапсырманы жобаладыңыздар, таптыңыздар. Марсельге мен ойламадым, Марсель сені табады деп. Өзім шок. Иә. Мен біліп өзім таңғалдым, шынын айтсам. Алло, папа. Ендеше келесі тапсырма. Сұрағым бітпеді ма не әлі? Йома. Итак. Ай, бісміллә. Миым ашып кетті просто бүгін уже этот. Екі жауапты табу қиын болды да. Кейбір жерлерім есінен шығып кетті, бірақ
ең основной, ең керек, ең өзіме керекті заттар есіме сақтап қалдым. Келесі бағдарламада көретіндеріңіз. Аға, Северге апарасыз ба? Айдана еще не родилась. Мені подсказканы берейінші. Ойланыңыздар. Нағысыз ғой? Ал, Дастан Мұрза. Неліктен бұнда алып келдіңіз бізді? Сол жерден дұрыс емес па білеміз. Филармония? Филармония. Шымкентте көріп отсаңыздар, термобильо қажет емес. Күннің астында отырып, осылай фитнеспен де айналыса беруге болады. Әкімшілікке мың алғыс.